Өткен жылы елімізде 81,8 миллион тонна шикі мұнай өндірілді. Сонымен қатар 42,3 миллиард текше метр газ, 14,3 миллион тонна мұнай өндірілді. Бұл туралы бүгін елбасына Қазақстан Республикасы мұнай және газ министрі Ұзақбай Қарабайлин баяндады. Кездесу барысында министр алдағы жоспарлары және саладағы президенттің Қазақстан халқына жолдауынан туындайтын стратегиялық міндеттер туралы айтты. Мемлекет басшысы инвестиция тартудың және саланы инновациялық дамыту жөніндегі жұмысты күшейтудің маңыздылығын атап өтіп, ірі мұнай-газ кен орындары мен нысандарының төңірегінен өндірістік кластерлер құру қажеттігіне ерекше назар аударды. Кездесу барысында министр елбасына Қазақстанның перспективалық мұнай-газы бар бассейндер атласын таныстырды. Атлас өңірлік геологиялық барлауда одан әрі перспективалық жұмыстарды қарастыруға мүмкіндік береді. Сондай-ақ министр еліміздің 15 шөгінді алабына кешенді зерттеулер жүргізу жөніндегі жұмыс қорытындылары мен отандық геологиялық барлаудың перспективалары мен мұнай сервистік кластерлерін қалыптастыру туралы баяндады. Ұзақбай Қарабайлиннің айтуынша, биыл 83 миллион тонна мұнай, 41 миллиард текше метр газ өндіру және 14,7 миллион тонна мұнай өндеу жоспарланып отыр. Кездесу қорытындысында мемлекет басшысы министрге қаралған мәселелер бойынша бірқатар нақты тапсырмалар берді. Елбасының жолдауы бойынша жасалатын жұмыстардың бағытында талқылап, сол болашақта мысалы үлкен мұнай газ кен орындарының айналасында сервистік компанияларды дамыту, сонымен қатар мұнай газдың өзінің де тиімділігін, жұмыстарының тиімділігін көтеру, сонымен қатар тағы да мына елбасына 4 жылдан бері жасалып біткен мұнай газ кен орындарының атласы, бассейндердің атласы бүгін көрсетілген болатын.